Алматыда екі жүргізуші жолға таласып, жанжал соңында біріне бірі оқ атты. Оқиға қаладағы базарлардың бірінде болған. Алдын ала мәлімет бойынша екі көлік жүргізушісі сөзге келген. Кейін олардың бірі қарсыласының бетіне оқ атқан. Осыдан кейін ол оқиға орнынан кетіп қалады. Қазір күдікті полицияға жеткізілді. Оның атына тіркелген ИЖ маркалы газ тапаншасы тәркіленді. Алматы қалалық полиция департаменті аталған дерек бойынша Наурызбай аудандық полиция басқармасы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабының 2-ші бөлігінде көзделген қылмыс бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізіп жатқан хабарлайды. Оқиғаның басқа да мән-жайы анықталуда.